Отан соғысының ардагері Қазақстан айтыс ақындары қауымдастығының тұңғыш президенті халық ақыны Көкен Шәкеев 1924 жылы дүниеге келген. 1999 жылы 75 жасында дүниеден өтті. Ақынды еске алуға арналған алғашқы 9 құмалақ жарысы 2000 жылы мамыр айында өткізілген. Елдегі епид жағдайға байланысты дәстүрлер дұрыс 2 жылдық үзілістен кейін биыл қайта жаңғырды. Осы жарыста спортшыларға тек қана алда жеңіске жетулерін тілеймін. Осы алғысымызды Шәкеевтер отбасына алғысымызды айтқымыз келеді. Көкшетау қаласының білім бөлімінің атынан 9-құмалаққа деген қойған жаңағы дамыту, 9-құмалақты дамытып жатқандар үшін және де осы Қазақстанда өздеріңіз білетіндей қазір 9-құмалақ ойыны жақсы дамып келе жатыр. Осыған орай осы біздің Көкшетау қаламызда да әртүрлі 9-құмалақтан жарыстар өткізіледі, турнирлар өткізіледі. Дәстүрлі түрде 20-шы рет өткізіліп келе жатқан сайысқа қатысушылар саны жыл сайын артып келеді. Биылғы жарысқа қаланың 14 мектебінен 80-нен астам оқушы қатысты. Аталмыш іс-шараға Көкен Шәкеевтің туған туыстары мен балалары демеушілік көрсетіп, қатысушы оқушыларды ынталандыру сыйлықтарымен марапаттады. Біздің отбасымыздан мен ризашылық айтам. Өте ризамыз. Жылдан жылға осылай сайыстар өте берсін. Мен тек қана денсаулық балаларға тілеймін, ашық аспан тілеймін, елімізде жұртымыз аман болсын. Осындай сайыстар ұйымдастырып бола берсін, өте берсін. Көптен көп рахмет. Жыл сайын жарысты сапалы өткізуге үлкен моральдық және материалдық көмек көрсетіп жүргендер үшін Көкен Шәкеевтің жанұясына Көкшетау қаласы білім бөлімінің жетекшісі алғыс хат табыстады. Ерзат Смағұлов, Жүрсін Өмірзақ, Әмір Қойшыбаев, Көкші ақпарат.